Жахан жаңалықтары. Ирактағы жағдай ушығып барады. Соңғы мәліметке қарағанда үкіметке қарсы шерулер кезінде қаза тапқандар саны 46 адамға жетті. Тағы жүздеген демонстрант жараланған. Бағдат, Насирия қалаларында коменданттық сағат жарияланды. Сонымен қатар елдің айтарлықтай бөлігінде интернет тоқтатылған. Қауіпсіздік күштері қоғамды дендеген коррупцияға, жұмыссыздыққа, жарық пен ауыз судың нашар берілуіне қарсылық білдірген жастарды тарату үшін оқ атып жатыр. Бұған ашынған шерушілер үкіметтің отставкаға кетуін талап етті.